Қостанай облысында мәліметте 300 домбырашы қатысқан флешмоб өтті. Негізі шара Қостанайдағы сауда орталығында басталып, бір сағаттан астам уақытқа созылды. Өнерпаздар ең алдымен Құрманғазының сарыарқасын көкке самғатты, одан әрі Балбырауын, Адай, Дәулеткерейдің көрігісі мен Тұрғисаның шынайы шығармалары орындалды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған домбыра думанына кәсіби күйшілермен қатар талабы таудай талантты жастар да белсене атсалысты. Міне, тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай міне осындай шаралар жүргізіп жатыр. Жас бүлдіршіндермен ойнап жатырмыз. Жаңа ол бізді қуантады. Әрине, өзіміздің кейінгі ұрпақтар ойнап жатқанына. Балалар енді өз деңгейінде ойнап жатыр, қуантарлық. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра емес деу келе, біз осы жерге үлкен ағаларымызбен өнер алысуға келдік. Және де біздің осы күй арқылы біз өзіміздің тарихымызды, баяғыда болған оқиғаларды білуге болады. Және де осы бізге қазақтың домбыра, ол қазақтың мақтанышы. Және де біз оны ардақтап сүйіп өтеміз.